Әдетте күз келсе, тұма өрши түседіні бәрімізге мәлім. Мысалы, бил бір ғана Алматының өзінде 19 мыңға жуық адам вирустық инфекцияны жұқтырған. Құлжабаева Раушан Нұрболатқызы. Жоғары санатты интегративті педиатр. Еңбек өтілі 19 жыл. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау ісіне қосқан үлесі үшін төсбелгісінің иегері. Жалпы вирусты инфекциялар иммунитетті түсіретіні бәрімізге мәлім. Сондықтан да балаларыңызбен бірге таза ауада жиі серуендеп, дәрумендерге тола тағамдарды тұтынуды ұмытпаңыздар. Ал қазір редакциямызға келіп түскен хаттарға кезек берейік. 5 және 8 жастағы балаларымда созылмалы ангина бар. Күн сәл салқындаса ауырып қалады. Қалай емдейміз? Ангиналар әдетте бактериалдық және вирусты деп бөлінеді. Бактериалдық ангина ол бактериялармен шақырылады. Бұл жердегі қоздырғыш бета-стрептокок. Көрінісі әдетте жоғарғы температурамен байқалады, және бұл температураның интервалы 3-4 сағат сайын. Ал мұрнынан су ағу жөтел әдетте байқалмайды. Вирусты баспалар кезде вирусқа қарсы дәрі-дәрмектер тағайындалады. Балаларда вирустық ангиналардың түрі есебінде герпестық баспа жиі кездесіп жатады. Оның да көрінісі жоғарғы температурамен байқалып жатады. Сонымен қатар ауыз қуысында бөртпелер пайда болады. Бұл кезде герпеске қарсы дәрі-дәрмектер, солардың ішінде ацикловир немесе ацикластат деген дәрі-дәрмектерді қолданып жатқан кезде нәтижесі әрқашанда оң береді. Ал бактериалды баспалар кезінде міндетті түрде антибиотиктер тағайындалады деп айттық, бірақ антибиотиктердің өзінде дұрыс тағайындау керек. Әсіресе, егер де бала осыдан 6 ай бұрын алған антибиотикті қайталауға болмайды. Антибиотиктер дұрыс тағайындалу керек, және дұрыс мөлшерде тағайындалу керек. Сонда ғана оның нәтижесі болады. 10 айлық қызым тек емет, тамаққа үйрете алмадым. Қызығып аузына салады, бірақ шығарып тастайды. Оны тамақ жеуге қалай үйретеміз? Балаларға біз қосымша тамақты 6 айынан бастап тағайындаймыз. Алайда, егер де балаңыз салмақты нашар қосып жатса, онда қосымша тамақтану 4 айынан басталады. 6 айынан қалыпты жағдайда бастаған кезде біз міндетті түрде көкөністерден бастаймыз. Себебі, егер де балаға тәтті, жеміс-жидекті қоспаларды берген кезде, баланың тәбеті етке, көкөністерге ашылмай, керісінше тек тәтті тағамдарды талап етіп отырады. Оның өзінде де балаға шамалап, бір қасықтап үйреткен дұрыс болады, яғни адаптациялық жағдай. Себебі бұға дейін тек анасын еміп үйреніп қалған бала, ол тағамды қорыту үшін де біраз күш керек болады. Қызымның екі алақаны қышиды, қасысы қызарып, артынша ұсақ бөртпелер шығып кетеді. Дерт күнде емес, әртүрлі уақытта мазалайды. Не істеуге болады? Бұнда базовый дейміз, қарапайым анализдерді тапсырудан бастаңыз. Бұл жалпы қан анализі, жалпы зәр анализі, ішектегі құрттарға да анализдер сараптама тапсырсаңыз болады. Соның ішінде жиі кездесетін лямблий, аскаридалар, ферритин, темір, B9, B12, D-дәрумен, эозинофильный катионовый белок деген сараптаманы тапсырғаныңыз дұрыс болады. Бірақ бұл жерде тамақтанумен бірге ішек жұмысының қызметін жоғарылататын дәрі-дәрмектер, солардың ішінде метабиотиктер дейміз, соларды қолданған жөн. Себебі бұндай дәрі-дәрмектердің түрлері ішектегі қабыну үрдісін түсіреді, қалыпты микрофлоралардың өсуіне көмектеседі. Бұл анализ қорытындыларымен сіз өзіңіздің терапевтіңізге барып, оның талдауларын жүргізіп, қажетті ем ала аласыз. Құрметті көрермен, осы мен біздің редакциямызға келіп түскен барлық сұрақтарға біз толықтай жауап бердік. Таңшолпан бағдарламасының әлеуметтік желідегі парақшаларына сұрақтарыңызды жолдай аласыздар. Біз сіздердің сұрақтарыңызға әрқашанда жауап беруге дайынбыз. Келесі кездескенше, сау-саламатта болайық.